Президент Садыр Жапаров бүгін бір қатар атқамінерлерге сөгіш жана ескерту беріп, айрымдарын қызматтан алды. Алардың қатарында президентке қарашты инвестициялар бойынша ұлттық агенттіктің директоры Талантбек Иманов мамлекет башшыдан ескерту алған чиновник. Беш күн бұрын министрлік кабинетінің жиынында ескерту туралы Иманов өзі тапшырмаларды тағы атқарбаған үшін тіл ұққаны әділеттігі болғанына комментарий бергенді. Әлеме қызматтан кеткен башқы прокурордың орынбасары Қуан Адылулы лицензиялау комиссиясының ішіне келгішу фактыларынан кейін креслосынан қол жүді. Ушыл есепке байланышту, жаратылыш ресурстары экология жана техникалы көзімөл министері Мелис Тұрғанбаев тағы министерлі кабинетін жиында сөгіш алған. Әлеме президенттің Ош облысында ғарым құқты өкілі Елчібек Жантаев болса президенттен сөгіш алды. Чүй облысының Гемин районының әкеме қызматынан бошылған Алайбек Жумаевтың орнына осы бүгін Құтбедин Шакиров келді. Алайбек Жумаев қызмат орындарынан бошытуға сұнышталғандардың тізмесінде болчу. Бұл тізмеде Гемин районының әкімінің бірінші орынбасары Ақылбек Мұрсалиев тағы бар. Орынбасары Қайрат Жетембаев жана аппарат басшы Бақтыбек Алиевтің ұсымдары жоғарыда қызмат орындарынан бошытуға сұнышталғандардың тізмесінде. Баткен районының әкімі Учқынбек Жоробаев, мұндан башқа Лейлек районының әкімінің бірінші орынбасары Абдырашит Ташпалтаев, Жетіөгіз районының әкімінің бірінші орынбасары Әділет Дүйшенбиев тағы бар. Еске салсақ, министрлік кабинетінің төрағасы Ақылбек Жапаров 25 апрельдегі жиында ескерту алғандардың қатарында тышқы істер министрі Жээнбек Кулыбаев, президенттік администрацияның саяси және экономикалық изилдөөлөр башқармалығының санариптеу өнүктүрүү бөлүмүнүн башчысы Азамат Буржиев дагы бар болгон.